Спермам сұйық болып кетті, су сияқты ағып жатыр, ұрықтың сапасын көтере ма деп сұрап жатқандар бар. Алтын қоңыз ұрықтың сапасын көтереді және жаңағыдай сұйық болып кетті дегенді қоюландырады. Бұны алтын қоңыз ішкендердің өзі отзывтарында айтқандар талай. Халық емі Нұрқаділ деген жерде, отзывтар деген жерде, актуальныйдан қарасаңыздар болады. 300-400 адамның отзывын салып қойғанбыз сол жерде. Жаңа ұрттың сапасын көтерген, стояк дұрыстаған, былайша айтқанда, тез бітіру, екіншіге желание болмай қалу еді, сол мәселелерден құтылдым, 50 жастамын, 60 жастамын, 40 жастамын деген неше түрлі. Даже негізінде көп жастар келеді, 25-30 жастағы. Себебі қазіргі жағдайда су өткені бар, басқасы бар, инфекция болғаны бар, қыздарға барып дегендей, сондай жағдайлардан емделемін деп алтын қоңыз алып ішіп жатыр. Сіздер де алып ішіп емделіңіздер. 40 штукты примерно 3 аптаның ар жақ бер жағында ішесіздер. Енді одан асып кетеді, жетпей қалады, ол организмге байланысты. Оның барлығын мен алғаннан кейін сіздің организмге нормаңызды барлығын айтып отырамын: нешеуден ішу керек, қалай ішу керек, демалу керек, демалмау керек, әсер етсе, қатты әсер етсе, не істеу керек деген сияқты сондай жағдайлар бар. Алтын қоңызға заказ беремін десеңіздер, 8707 257 14 19 ватсапқа жазыңыздар.